Alamadım ben. Çıkamadım. Биік көлемдегі бисквит жасаймыз, яғни кез келген тортқа жарай береді қыздар. Ең алдымен жұмыртқаның ағы мен сарысын бөліп аласыздар да, ағына құмшекер салып осылай көпіртіп аласыздар. Сарысына құмшекерімізді және разрыхлителімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан соң стаканға сүтімізді құйып, фисташкамызды осылай араластырып, жұмыртқаның сарысына қосып, біркелкі етіп араластырамыз. Одан соң үстіне ұнымызды қосып, қыздар жаймендеп, күш салмай араластырамыз. Дайын болған жасыл массамызды жұмыртқаның ағуызына жоғарыдан төменге қарай, яғни сағат тілі бойымен жаймендеп араластырамыз. Қатты күш салмаңыздар. 150-170 градус қызып тұрған пеште 35-40 минуттың шамасында пісіріп аласыздар. Ортасын міндетті түрде тексеріп көріңіздер. Сливкидің осы түрін, творожный сырдың осы түрін қолданамын. Табамыз небәрі салқын болғаны және құрғақ болғаны дұрыс қыздар. Сахарный пудра араластырып, осындай қою крем шығарып аламыз. Бисквитіміз бөлме температурасына суып болғаннан кейін 3 бөлікке бөліп аласыздар қалауларыңыз бойынша. Арасына малинадан ерекше дәмді болсын деп осындай жасадым, бірақ сіздер қалауларыңыз бойынша жасамасаңыздар да болады. Пропитканың құрамын төменге постасына жазып кеттім. Бөліктерге бөліп болғаннан кейін қыздар әрқайсысына бір 5-6 қасықтан кремімізді құйып шығамыз да тоңазытқышқа бір кемінде 4-5 сағатқа қалдырамыз. Дайын болғаннан кейін тортымызды қалауларыңыз бойынша безендірсеңіздер болады. Мен жан-жағын осындай қара шоколадпен безендірдім. Бетіне мандарин қойып, киви, апельсин қойдым ертесіне. Свежий болып тұру үшін. Қазір қараңғы болып тұрғаннан кейін қыздар іші дәл осындай тоқ жасыл болып сіздерге анық көрінбей тұрған шығар. Қазір жарық кезін көрсетемін. Дәл осындай болып шығады, жасап көріңіздер. Пирог.